Сәлем қымбаттыларым, бүгін мен сіздермен жаппасай тағамын дайындаймын. Егер сіз каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп кетіңіз және видеоны соңына дейін көрсеңіз өкінбейсіз. Мен бұл тағамның тарихымен біраз шолып қараған едім. Негізі үнді тағамына жатады екен, үндінің мәнтісі деп аталады екен. Қазақша тағы бір атауын шымшыма деп аталады екен. Ерекше атау, иә. Көріп тұрғандарыңыздай, әр көкөністерді кубиктеп турап дайындап алады екен. Мен бұған капуста қостым, себебі капустаны өзім жақсы көремін. Етті де ұсақтап, кубиктеп турап аламыз екенбіз. Қамырды езіліп кетпес үшін оған бір жұмыртқа қостым. Сіздер де қоссаңыздар болады. Жұмыртқасыз қиындау болады, өйткені жабысып қалуы мүмкін да пісірген кезде. Ұнымыз дайын болғанша біз бір етімізді қуырып дайындай береміз. Етті жақсылап қуырып жіберіп, үстіне жаңағы сәбіз, капуста, сосын картоп, пияз қоссаңыздар болады. Мен пияз қоспадым, себебі пияз маған бұл тамаққа ұнамайды. Жақсылап тұз, бұрыш қоссаңыздар болады, қалауларыңыз қарай. Негізі бұрыш қосып тұрғандарыңыз жақсы, себебі етті жұмсақ етіп дайындайды. Қамырымыз дайын болған екен, оны жақсылап жайып, үстіне сұйық май жағып алыңыз. Себебі пісірген кезде ол жабыспай әдемі болып піседі. Етімізбен бірдей болатындай су құйып, үстіне жаңағы жаймамызды жайғастырамыз. Қақпағын жауып 15 минутқа орташа пеште қайнатамыз. Дайын болды, міне. Енді жаймамызды бір-бірлеп алып шығып, сәндеп жайғастырып алайық табағымызға. Мен видеодағыдай қарағандай, сосын үстіне жаңағы етін саламыз. Өте дәмді болды, айтып жеткізе алмайым. Балаларыма ұнады. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздермен болған Табет Ашар каналы. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.